Арстанда айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті ғынатты. Мен жастарға сенемін деп біз хабарымызды қарай жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта Алматы қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің технатория меңгерушісі Бекзат Үңкәріп және аталмыш дәл осы мектептің оқушылары Нұрсұлтан Жан Ұзақов және Ерасыл Әбілқасым. Қош келдіңіздер, көңіл-күйлеріңізге бәрі жақсы ма? Емтихан, сынақтар басталған сияқты ғой. Көңіл-күйлеріңіз болмай отыр. Иә. Бізде 2-3 аптадан кейін МЭСК емтиханы болады. Соған роботымызбен қатар дайындалып отырмыз. Тамаша. Қай сыныпта оқисыздар? 10 және 9. 10 және 9 сыныпта. Қымбатты көрермен, енді бүгінгі келген біздегі мына зияткер жастар өте білімді, еліміздің және басты капиталы зияткер жастар деп есептесек, соның айқын дәлелі, тіпті Мағжан Жұмабаев армандаған жастар қандай болады десе, осындай болады деп айтуға әбден лайық секілді. Себебі осы жастар күні кеше ғана Хьюстон қаласында өткен үлкен робототехникаға байланысты байқауда, әлемнің алпауыт елдері қатысқан ірі байқауда үздіктер қатарынан табылып, Қазақстанның мерейін үстеметкен үшін бір қол соғып қошеметтеп қойсақ болады. Бірінші орын жеңімпаздары. Республиканский этапта бірінші орын жеңдік. Сонымен Хьюстонға жолдама алдық. Жолдама алдық. Осы жылы бірінші рет болып тұр бізде. First деген жарыс мемлекет тарабында. И содан бірінші орын жеңдікті Хьюстонға ұшып бардық. Сол жерден ұстапат едік бүкіл Қазақстанды. Бұл байқау қалай өтті? Хьюстонда байқанда бүкіл мемлекеттер жиналғандықтан байқанда өте үлкен уровеньде өтті. Ол жерде уже байқанда роботтар толықтай уже байқанда дайын келген, өте байқанда конкуренция өте мықты. И байқанда жарыс байқанда өте мықты өтті. Өте тамаша. Енді менің назарымды аударғаны бір қараған кезде комбайнға ұқсайды екен, иә? Осы туралы айтып өтсеңіздер, қанша оқушы атсалысты осы жобаны іске асыруға? Осы жобаны іске асыруға толығымен 15 бала жұмыс жасады. Ерасыл, бір ауыз пікіріңді айта ғой. Иә, яғни осы роботты құрастыруға 6 бала, роботты программалауға, яғни Java тілінде программа жазуға 4 бала, басқа медиа жағынан, басқа, яғни Instagram промоут жағынан 4 бала қатысты. Ал біздің Нұрсұлтанның осы робот жасау жұмысында миссиясы қандай болды? Мен топтың басшысы, капитаны болдым. Сонымен қатар басты құрастырушылардың бірі болдым. Және Ерасыл екеуміз роботтың айдаушысы болдық. Біз ең басынан роботты 3D CAD жасап, ноутбуымызда көрінісін, былай айтқанда нобайын салып, кейіннен соған қарап, бізге тиімді ме, тиімді емес пе екен топпен құрастырушылармен, басқа да программа жазушылармен бірге отырып, кімге тиімді, кімге тиімсіз барлық жақтардан қарастырамыз. Кейіннен керек дизайнымызды таңдап, соны ары қарай дамытамыз. Керек болмаса, сол дизайнымыз жақсы болса жалғастырамыз. Егер ода бір кемшілік табылса, мүмкін жақсарту жолы, немесе басқа да дизайнды іздейміз. Енді шыны керек, осыдан 5-6 жыл бұрын осындай жұмыстарға қызығушылық танытқан кезде әдетте леголардан бөлшектер құрастырылатын. Енді бұл қандай бөлшектерден құрастырылған? Бұл First деген компанияныңқы. First деген компания өзі бөлтінде бізге набор берет базы. Соған арналы құрастырамыз. Бұл жерде, мысалы, электрониканы First қана қолданса болады. Қалған өзіміз істей берсек болады. Бұл жерде есі қарасаңыз, темірден жасалған зат бар, 3D принтердан, фанерадан жасалған заттар бар. И өзіміз байқында, әрбір команда өздері білет қалай нетуді жасауды. Ең главный байқында, ең бастысы электрониканы ғана қолдану, роботты қай заттан жасасаң да жасай бересіз. Демек, егер бұны өндіріске енгізсек, коммерциализацияласақ, яғни ғылыми негізде, бұның экономикаға қандай пайдасы бар? Кім Нұрсұлтан? Ең бұл робот сол мануфактурада тағы басқа өндірісте бізде адам жасайтын ауыр жұмысты өзі автоматизациялайды. Мысалға бір затты екінші көздеген жерге тасу. Кейбір адамдарға
бізде осы өндірісте көп логистика, оқиғалар болды, адамдар сол жүктің астында қалып қалуы, сөйтіп қайтыс болып кетуі, немесе бір жері сынып қалуы. Соның бәрін автоматизацияласақ, бұл біріншіден қатердің алдын алады, екіншіден кадр жетіспеушілігі болмайды. Адамның қажеті жоқ. Қанша адам қысқартуға шырақ бөтен тірегер дескенсе. Маған қызық болып тұр. Содан тек қана осы роботты әрдайым тексеріп отыратын жұмысын, сол енді робот қатер туғызбасын деп соны тексеретін адамдар ғана қажет. Сонымен қатар жұмысын тексеріп отыратын, немесе жақсартатын кадрлар ғана қажет. Ауыр жұмыс жасайтын енді қажеттілік болмайды деп сенеміз. Шырқынай, сол болмай қойсыншы. Ауыр жұмыс болмай қойсыншы. Ментордан сұрақ берге, Бекзат Мұрза. Енді бұл идеяны әдетте қайдан осы өндіріске енгізген елдер бар ма? Жалпы бұл нобай үлгіні, жобаны бір негізі қайдан алынған? Ең бірінші болып бұның, байқында, first жарысының ең бастысы ол балалар дамыту. Мектеп кезінен өзі дамытып, өзі мектеп бітірген кезде өзі направлениесін білу. Қай жаққа барғысы келеді, қай жағын, байқында, өзі мектептен бітірген бүкіл навыктар болады. Мысалы, бұл роботты жасаған кезде 3D модель сызу керек. Полностью инженерный навыктар керек. Мысалы, жинау нету, қайсы конструкция қалай болу керек. Бәрі мектепте үйренеміз. Біз робототехника клубта үйренеміз. Программирование тоже. Программированиені уже үйреніп шыққан кезде, уже біздегі мысалы, жарыстарға қанша мемлекеттік жарыстарға барып жеңгеніміз. Сосын ол неде, мысалы, драйвер дейді ол, управляющий роботтарды, сол жерге именно жарыстан кеткен кезде, стрессовый ситуацияда не дейтін кезде, ол тоже бұл айтқанда үлкен навык болып. Сосын бұл роботтың ноутбук жазу керек, инженерный ноутбук дейді. Бұл дипломный жұмыс сияқты. Қалай ең басынан қалай бастадық роботты, қандай қате болды, қандай жерден переделка жасады, соның бүкілін жазып шығады. Айтқанда ол уже документальный, уже жақсы жазу керек, именно ағылшынша жазу керек. Ағылшынша документті толықтай жазып шығу керек. Сосын именно пиарщиктер инстаграмды нету керек, қолын дұрыстап жүргізу керек. Фотошоппен, видеомонтажбен бүкіл неткен кезде уже байқанда уже готовый специалист болып шығады. Бұл технология Жапон технологиясы негізделген. Бұл Американың. Америка Жапон технологиясы негізделген. Енді біздің енді күшті менің күшті мамандығым, енді күшті бір әрекетім кез келген нәрсені сынап көру. Сынап көру, бақылау, қалай жұмыс істейтініне көз жүгірту. Енді мың рет естігеннен бір рет көрген абзал дейтін мамандықтың иесі болғаннан кейін шығар. Енді осыны қосып көрсек, қалай болады екен, қалай болатынын қымбат көрермен қараңыздар, бұны қазақ жастары жасаған. Ортаға қоямыз, өйткені бұл кеңістік аз тарлық етеді. Бұрын соңында болмаған эксклюзив, бұл таңғы хабарда. Көріңіздер, 9-шы, 10-шы сыныпта оқитын Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары жасап шыққан дүние десе, мен бұлай айтқанда таң қалып, тамсанып қарап отырған жайым бар. Сіз де қараңыздаршы қанекей. Көрейікші, ал. Қазір өндірге қосылсын. Қосылды. Отандық өнім. Қазақстанда жасалған. Қайсы контроль жұмыс? Бір қарасаң, Sega мен Dendy дейтін ойындар болады, сонда сияқты көрмейді. Джойстиктерді қарап қойындайды. Нелі көш? Енді мен білетін бар программирование, сол деңгейде болғаннан кейін айтып жатқаным. Да ма? Е. Қызық е? Жұмыстың бар, жеңге, шіркін ай. Ойбай! Optimus Prime деп атасы. Мысалы, мынау сияқты алады. Жүкті алды. Мәссаған. Ашасын. Жүкті алады, осыған түсіреді. Кішкене жатырқап жатқан сияқты. Бекзат Мырза айтып отырсаңыз, функциясы атқару қызметтеріне байланысты. Істеп жатыр бұл? Мысалы, мынау жүкті алып, мына өзінің байқында орнына салу керек. Мұнан жабады да, сосын ана жаққа барып қоясыз ғой. Байқында ұзартып, бұқын жүресіз. Өз орнына апарып, қою керек. Мысалы, үстелдің үстіне қоясыз.
Немесе осындай. Егер ол енді бұны біз өндіріске енгізгенде, ол оны адам басқара ма, әлде олар өздігінен жұмыс істей ме? Бізде екі нұсқа бар. Нұсқа, иә. Ол міне қазір біз тұрғандай адам осы контроллер арқылы басқару. Немесе автоматтандыру. Автоматтандыру, иә. Ва, тамаша. Жарыстан мынандай бар. 2,5 минут береді. Бастапқы 30 секундта робот өзі жүру керек. Робот өзі жүріп, өзі бал жинайды. Сосын уже қалған 2 минутта балалар өздері байқында ойнап, бал зарабат келеді. Сонда жасалған. Ары қарай, екі затты алып көруге тырысайық, ә? Мүмкіндік болса. Ал сіздер жұмыстарды істей беріңіздер. Робот жүре беріңіз, жүре беріңіз деп айтты. Жалпы енді Хьюстондағы әділ қазылар алқасы бұл өнер табысына қандай баға берді? Қалай бағалады? Бізді төрешілер, демек бізде Пит деген бар. Ол демек біздің роботымыздың, біздің командамыздың тұрағы, тамы десек болады. Сол жерде біздің роботымыз болады, біз отырамыз, бізге қонақтар келеді. Жалпы First-тың ерекшелігі ол жерде әр елден келген команда өз елінің мәдениетін, немесе басқа да поп-культурадағы көрінісін көрсету керек те. Біз өзімізбен шапан алдық, және әрбір келген қонағымызға өз біздің шапанымызбен суретке түсуді ұсындық. Және келген төрешілерге де ол өте қатты ұнады. Сонымен қатар олар біздің роботымызға қарап, өте жақсы баға берген. Біздің Ризат ағаймен бірге ойластырған механизмдерімізді барлығын жақсы бағалап шықты. Біздің механизмдеріміз негізінде моторды үнемдеуге бағытталған. Негізделген, иә. Және соған қарап бізге өте жақсы баға берді. Сіздік көрсе болады, мен қызықтым. Айта беріңіздер. Кезінде ойнап үлгермедің ғой. Айта келе, олар ең біріншіден Қазақстаннан келдік дегенде олар таңғалды. Өйткені біз Қазақстаннан бірінші рет келіп отырмыз. Және олар Қазақстан туралы көп нәрсе біле қоймайды. Біз оларға өзіміздің мәдениетімізді шапан кигізіп көрсеттік, өзіміздің тілімізді қазақша сөйлеп көрсеттік, және өзіміздің мәдениетімізді көрсеттік, Қазақстан шоколадын да тіпті бердік. Тамаша. Алға жүреді, артқа жүретін сізде, иә? Иә, менде. Сіз басқарасыз. Ұстап көру болады. Оны қалай жүреді? Нажақтан бітіп жүрсеңіз, ол атылай жүреді. Бітіп жүрсеңіз, нам тұрады. Ооо, қандай ғажап. Болашақта осы жүргізуші шықса, иә? Үйкіміз ана жерде отырамыз, осы хабар жүргізіп жатсақ, күшті емес пе? Қымбатты көрермен, қараңыздаршы, шын мәнісінде осыны қазақ жастары ойлап тапқан, көрдіңіз ғой. Тіпті мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың қазіргі уақытта гуманитарлық сала емес, керісінше техникалық сала, IT мамандарын даярлауға көбірек мүмкіндік беруіміз керек деп тапсырмасының орындалуының аса қажеттілігін осы жағдайда байқап отырмыз. Бұл жаһандану дәуірі, сондықтан IT технология ғасырында көштен қалмайық десек, осындай саланы, робототехниканы меңгеруге тырысайық деп үндеу жолдағым келеді. Қадірлі жігіттер, замандастарым, өнертапқыштар, Бекзат мырза, талаптарыңызға нұр жаусын. Ең бастысы кемел білім мен кенен ғылым жолында абырой биігінен көріне беріңіздер. Біздің бірсетке осы жұмысымызды азайтатын болды, е? Ал құрметті көрермендер, ендеше бізде бейне баян, арнамыздан алыстамаңыздар.